сәлеметсіз ағайын. Күз келді, күзбен бірге біз келдік. Мәжіліс депутаттары жазға каникулдан оралып, өз жұмыстарына қызу кірісіп кетті. Бұл 6-шы сайланған халық қалаулары. Өткен сессияда олар 13 заңнаманы мақұлдап, 12 заңды қабылдаған. Өткен сессияның өзі 3 айдан астам уақытқа ғана созылған еді, естеріңізде болса. Енді парламент алдында 50 заң жобасын қарастыру міндеті тұр. Бүгін бұл туралы кеңірек студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Мәкен Бақтияр Мәкенұлы Мырза әңгімелейді. Бақтияр Мәкенұлы, қош келдіңіз. Енді өзіңіз білесіз, жер жаһанды дағдарыс теңдеп барады. Елдер арасында алыс беріс пен экспорт пен импорт алмасу өсі күйіріп тұр. Енді осы дағдарысқа қарсы тұру бойынша қандай заңдар қабылдау міндеті тұр парламент алдында бүгінде? Жалпы бүгінгі таңда біз парламент мәжілісінің депутаттары өткен жолы елбасының қатысуымен кеңейтілген отырысындағы екі палатаның депутаттарына үкімет тарапына үлкен тапсырма берілген болатын. Бұл бастапқы ретіндегі қазіргі елбасының 100 нақты қадамдағы 5 институционалдық реформада шеңберіндегі белгіленген заңдардың ары қарай үлестіру және толықтыруларды енгізу және жаңа айтып өткен сіздің сұрағыңыздағы экономикалық дағдарысқа сәйкес әлемдегі болып отқан жағдайда бұл да біздің мемлекеттің де былай айтқанда өзінің тізбесін білдіріп жатыр. Сондықтан да соны ары қарай жетілдіру мақсатында қандай мүмкіндіктер жасау үшін біздің қазіргі басты заң шеңберіндегі қойған мақсатым бұл жаңағы алдағы қойғатын 2017-2019 жылдағы қойылған бюджетті жоспарлау. Оған да қазір үкімет өзінің дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Жалпы осы дағдарысқа қарсы үкімет тарапынан республикалық деңгейде арнайы жоспар бар. Сол жоспарға сәйкес жалпы бюджеттің бекітілу туралы бізге енгізіп кетеді. Және тағы да бір өзекті мәселе айтатын болсақ, қосымша бұл президенттің тікелей берген тапсырмасы мына біздің депутаттарға қойған мәселесінің бірі болып отыр. Қазіргі дүниежүзіндегі болып отқан терроризмге қарсы іс-әрекеттердің алдын ала қол қою. Соған байланысты да біздер мына заң шеңберінде өзгерістерді енгізу туралы ертең ғана біздің парламентте үлкен жұмыс тобының отырысы болады. Сонда да нақтылап-тақтылап біз жаңағы осы терроризмге қарсы жақында болған біздің мемлекетімізде болған біраз оқиғаларға байланысты біз осы заңдың ертеңгі болмау мүмкіндіктерін және алдын ала қоятын қандай мәселелерді біз заң шеңберінде қоюымыз керек, соған байланысты біз нақты мәселелерді қарастырамыз. Бүгінде парламент қабырғасында өткен пленарлық отырыста осы мәселе қаралған жоқ па еді? Бұл мәселе қаралған жоқ, себебі біз бұл мәселе бойынша жалпы біз арнайы үкімет тарапынан арнайы ұсыныстарды алып отырмыз. Соған байланысты біз ертең жұмыс тобының жаңағы мәселесін қарастырамыз. Бүгінгі біздің парламент отырысында бұл жалпы мына біздің биылғы сессиядағы қойылатын жоспар мәселесін қарастыр. Сол жоспарларда қандай нақты әр біздегі комитеттердің алатын заңдарының жүру тәртібі қандай болу керек, солардың ары қарай жүргізілетін мәселелері қандай болады, қандай заңдар бүгінде өзекті болып тұрғандар туындап отыр, сол заңдарға қандай бүгін дайындық жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр, соған байланысты біз бүгін мына біздің пленарлық мәжілісте арнайы сол жаңа мәселелерді қарадық. Енді ертең жалпы жұмыс тобының жаңағы заңға енгізу мәселесі бойынша бізге үкімет өзінің ұсыныстарын енгізеді. Сонда жазалау шаралары күшейтіле ме? Жазалау салаларында күшейту мәселесі, жалпы мына құқық саласындағы қауіпсіздік мәселесінде, жалпы мына біздің инфрақұрылымға байланысты және мына біздің аймақтағы болып жатқан көптеген ана қауіпсіздік мәселесінде белгіленетін адами діни мәселелерді, терроризмге байланысты көптеген мына ұлттық қауіпсіздік мөлшеріндегі болып жатқан барлық қағидалардың бәрін қарастырып қоғаммен бірлесе отырып, соның бәрін біз сарапшылармен бірге бірлесе отырып тағы да бұны бір өзекті мәселелердің бәрін енгіземіз деп ойлап отырмыз. Оған ешқандай мемлекет тарапынан бюджеттік қарастыру әлі қарастырылмаған, сондықтан бұл заң тек жаңа былай айтқанда теориялық түрде, практикалық түрде ары қарай жетілдіру мәселесін, одан ары профилактикалық тұрғыда одан ары жүргізу мәселесін қарастырамыз. Әлі де талай талқылауды қажет етеді ғой. Әрине. Бүгін менің білуімше түстен кейін парламент қабырғасында жұмыс тобы жол тағы да бір өзекті мәселелердің бірі жол жүру ережесі бойынша заң жобасына өзгерістер енгізу туралы осы сұрақты қарастырды. Қандай өзгерістер енгізу ұсынылып жатыр? Енді жалпы бұл заң алдағы сессияда да біраз талқылауға өзінің өзекті мәселелерін жұмыс тобында да қарастырған болатын. Бүгін біз енді парламенттің спикердің тапсырмасына сәйкес және жалпы өзіміздің ұйымдастырылық жұмысымыздың ары қарай деңгейін қалай
жетілдіру мәселесіне байланысты біз осы сессияда парламенттің жалпы мына жұмыс жүргізу мәселесін форматын өзгерту. Сол форматына сәйкес бүгінгі мына жол жүрісі туралы заңның өзгерістері енгізу туралы бізде басқа форматты түрде өткіздік. Тек қана жалғыз депутаттар ғана емес, біз парламентке кірмейтін партиялардың мүшелерін, партиялардың төрағаларын, орынбасарларын, үкімет емес ұйымдар, ақпараттық құралдар және тиісті сарапшыларды шақырып, осы жол туралы, жол жүрісі туралы заңның өзгерістерін енгізу туралы өздерінде ұсыныстарын қарадық. Әрине, әр депутаттың бүгін берген ұсыныстарын біз мақұлдап, арнайы шешімдер толығымен әрине қанағаттандырған жоқ, бірақ жұмыс жүргізу тәртібі бойынша ары қарай да бұл өзінің бір шеңберінде етіледі. Бірақ біз тек қана өзіміздің депутаттық берген ұсыныстарды ғана енгізбей ғана, бекітпей ғана, біз жалпы мына халықтың мойын мұқтажында отқан, осы әсіресе мына жол жүру тәртібі, бізде енді көптеген азаматтарымыз Қазақстанда әрқайсысының отбасында әрине көлік бар, жол жүру тәртібі қандай болады, қауіпсіздік мәселесі, ескерту мәселесі деген сияқты, жаңағы айыппұл мәселесі деген сияқты көптеген былай айтқанда бүгін пікір таластар болды. Сол пікір талас арқылы біз бір нақты ойға келіп, ертеңгіде бұл заң тек қана депутаттық және парламент мөлшерінде ғана қабылдамау керек, бұл жалпы мына біздің қоғаммен бірлесіп, халықпен бірлесіп жаңағы сараптап ана заңды ертең енгізсек, біз ойлаймыз ертең бұл ешқандай наразылық білдірмейді деп ойлаймын. Қателеспесем, депутат Өксікбаевтың бүгін мынадай ұсынысы болды. Көлікте жүріп келе жатқан кезде темекі шегуге тыйым салу. Әрине, және шылым шегу енді былтырда осыған үлкен бір заңға енгізу болатын, жаңағы мынау қоғамдық жерлерде шылым шегуге жаңағы тыйым салу деген. Сондықтан бүгінгі таңда да енді былай айтқанда екі топқа бөлініп қалды. Былай айтқанда жаңағы біреулер қолдайды, біреулер қолдамайды. Және біздің ішкі істер департаменті болсын, жаңағы прокуратураң да өздерінің, жаңағы ұлттық біздің бас прокуратураң да өзінің ойы болды. Бірақ бүйірдегі ең басты мақсат жаңағы темекіні шектеу қойып, немесе себебі бір жағынан менің өзімнің ойым, шектеу қойып әрине бұл дұрыс шығар, себебі денсаулыққа байланысты адамның жаңағы өзгерді тек қана өзінің мүлік мұқтажына ретінде былай айтқанда рухани тұрғыда айтатын болсақ да, адами құндылыққа байланысты айтатын болсақ, ал бірақ егер де әр азаматтың енді өзінің жеке көлігі бар, өзінің конституциялық тұрғыдағы да өзінің азаматтық құқықтары бар, соған сәйкес енді әрқайсысы өзі біледі. Бірақ енді жаңа айтып жатырмыз ғой, телефонға да бәріне де шектеу қойсақ, ертеңе темекіге де шектеу қойсақ, ода да бір өзінің береді. Бірақ дегенмен де бұл әрине бүгінгі күн емес шығар, ертеңгі күн емес, бірақ болашақта бұған да бір үлкен бір өзінің бір мүмкіндігін береді деп ойлаймын. Себебі қазір өзіңіз қарасаңыз, көптеген Европа мемлекеті және ақш мемлекеттерінде, батыс мемлекеттерінде қазір мына адамға зиянды жаңағы алкогольдық болсын, немесе жаңағы шылым темекі зиянды заттарға акциздық мөлшері экономикалық тұрғыда үлкен жоғары, жалпы алуы мүмкіндік. Сондықтан оларда да осында дұрыс бағыттап қойып отыр. Жалпы мына болашақ ұлттық қауіпсіздікке байланысты, болашақ жалпы адамның денсаулыққа байланысты деген сияқты. Сондықтан да бұл үлкен бір екі жақты өзекті мәселе. Енді бұл бүгінгі күнмен ғана, бүгінгі жұмыс тобымен ғана шешілетін мәселе емес, бірақ бізде енді халықтың ойымен жаңағы жасыл қазіргі мына үлкен интернет сайт арқылы шығып жатқан жаңағы біздің көптеген блогер, әлеуметтік жүйе арқылы қандай да ұсыныстардың бәрін біз өзімізде сараптап қараймыз. Егер де ертең ол тағы да бір ой туғызатын болса, бұны тағы да біз үлкен бір осындай жұмыс тобымен бірлесіп қараймыз деп ойлаймын. Тағы да мынандай бір норма бар екен: күндіз қаланың ішінде жарық жоқ. Соған өзіңіз қалай қарайсыз? Енді мен де өзім осы жаз уақытында біраз ауылдарды аралап, облыс орталықтарына барған кезде жалпы халықтармен, жаңа автожүргізушілермен, өзімнің жолдастарыммен де кездескен кезде көбінің де ұсыныстары болған. Енді маған ұсыныс берген, сен енді депутатсың, мәжілістің, барып өзің сол жерде өзіңді соны қоярсың дегенде, жалпы мына мен енді бүгінгі біраз біздің депутат әріптестермен келісемін. Себебі әрине одан жаңағы жарықты күндіз жағып қойып, біздің жаңағы қауіпсіздік мәселесі төмендеп кетті деп айта алмаймыз жол жүру ережесіндегі. Себебі бүгінгі статистиканы жаңа бас прокуратура айтты, бізде жаңа 10 жылдың ішінде 34 мыңдай адам қаза тапқан, былай айтқанда өлім шарасына шаққан. Бұл үлкен статистика былай айтқанда. Бірақ енді күнделікті қаншама бізде жол ережесін бұзып жатқан көліктеріміз кездесіп жатады. Сондықтан да енді жаңағы ол жарық жандыра ма жанбай ма деп, ол үлкен бір әсер бермеген сияқты деп бүгін біраз ақпараттар айтылды.
Бірақ енді біз біраз осы жолаушылардың жаңа жол жүргізу азаматтардың мүлігін сақтайтын жаңа жалпы бізде көптеген қоғамдық ұйымдар бар. Солардың да ойларын естідік. Жалпы керек емес, керек емес, бірақ олардың да біраз ойлары екі жаққа да бөлінді, бірақ меніңше қандай да бір ескерту болды, қандай да бір жаңа жол жарық болсын жемесе. Біз енді білеміз ғой өзімізге мына белдікті тағу бойынша. Қазір әр азамат ол өзі біледі. Бұл белдік тек қана жаңағы жол жүретін біздің патрульдік полицияға ғана көрсету емес. Жалпы мына өзінің қауіпсіздік мәселесіне, өзіне жеке тұрғыдағы өзінің қауіпсіздігіне белгіленген бұл нұсқа. Сондықтан оны нұсқауды сақтау үшін әр азамат өзі білу керек. Солай, егер де сен өзің жаңағы жарықты жағып, өзіңнің қауіпсіздігіңді сақтаймын десең, саған ешкім шектеу қоймау керек. Бірақ енді оған айып салып, немесе жаңағы күндіз жағу керек па, түнде керек па? Егер де өзіне керек болатын болса, өзіне жаңағы бір белгілеп, бұл былай айтқанда бір сигнал ретінде ғой, былай айтқанда. Басқа жан-жақтағы адамдар. Сондықтан ол әр азаматтың өзінің несі сияқты ойлаймын менің ойым. Заңдастырудың қажеті жоқ секілді. Заңдастырудың қажеті жоқ, бірақ ол енді заңда бар ғой. Бірақ енді соны бүгін керек емес деп алып тастау деген сияқты біраз ұсыныстар келді, бірақ енді бұл да оған өзіңіз қарсы емессіз ғой, егер алып тастап жатсаңыз. Қарсы емеспін. Себебі ол әр азаматтың өзіне бізде бағана айтты ғой, біздің көптеген батыс альбион мемлекеттерінде мысалы ол жақта енді ауа райына да байланысты. Ол жақта көптеген мынандай жаңағы тұман, жаңағы бұлтты күнделікті жаңағы күннің өзінің ауа райына сәйкес басқаша өзгертіп отырады. Әрине оларға ол керек сияқты. Енді бізде былай айтқанда біздің ауа райлық деңгейіміз басқаша ғой, бізде өзіміз күннің де сәулесі де күнделікті ерекшелік болып тұрады. Сондықтан бұның бәрі әрбір факторлар бар жаңағы. Былай айтқанда жаңағы принципқа келетін болсақ, әрбір факторлар өздерін өзіне бүйтіп жан жақты талқылауға келеді, бірақ дегенмен де менің ойлаймын бұл жерде ешқандай азаматтың әсіресе мына біздің халықтың және жол жүргізушілердің ешқандай бір өзіне бір басқа түрдегі зияндығын көрсетпеу керек деп ойлаймын. Біздің азаматтарымыздың дені айыппұл көлемі тым көп деді. Бүгін тағы да бірқатар депутаттар осыны айыппұл көлемін азайту туралы ұсыныстар жасап жатыр. Сіздің пікіріңіз қандай? Меніңше әрине айыппұл салу оңай, айыппұл жинау қиын қазіргі таңда. Біз жаңа айтып отырмыз, қаншама бізде айыппұл салған авто жүргізушілердің бүгінгі таңдағы жаңағы әкімшілік тарапынан берген жауапкершіліктері оң мөлшерде жүргізілмейді деп. Бірақ енді бүгін бізге ішкі істер министрлігі жауап берді, 70%-дай бүгін орындалып жатыр деп жаңағы бюджетке айыппұлдың қаржының берілуі. Бірақ менің ойымша айыппұлды төмендету бұл да үлкен сараптама беріледі. Себебі төмендету бұл да дұрыс шығар. Себебі қазір енді дүние жүзіне қарағанда басқа дамыған мемлекеттер қарағанда Финляндия мемлекетін айтты, бүгін ақш мемлекетін айтты, және мына біз ресей мемлекеті көршіміз бәрін айтты, олардың айыппұлдары мысалы ең төмен біздің айыппұлдарға қарағанда. Сондықтан да бұл да тағы да бір талқылауға келетін. Бүгін енді біз жаңағы бізге ең қымбат болып тұр ғой, иә ең қымбат болып тұр, бірақ біз жаңағы авто жүргізушілерінің құқықтарын қорғайтын көптеген қауымдастықтардың ойларында да қарадық, бұл да үлкен бір талқылауға тағы қарастырып отыр. Бірақ мен айтайын, бұл жұмыс тобы, бүгінгі жұмыс тобының өзгерістерінің бәрін біз өзіміз тағы да сараптама жасап өзіміздің парламенттегі берген жұмыс топтың жалпы берген әр депутаттық болсын жаңағы қоғамдық ұйымдардың жетекшілерінің ойларын сараптама жасап барып біз тағы да нәтижелеп көрсете білеміз деп ойлаймын. Мұхтар Мәкенұлы, өкінішке орай бізге берілген уақыт өз мәресіне келіп жетті. Енді осындай еліміз үшін, азаматтарымыз үшін маңызды құжаттарда заң жобаларын қабылдадыңыздар, сіздерге табыс тілейміз. Рахмет сізге. Рахмет сізге. Бүгін бізде қонақта болған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Мәкен Бақтияр Мәкенұлы Мырза.